қазақстанның еуразиялық экономикалық одақ елдерімен экспорты 6 пайызға дейін қысқарған әлбетте бұл мәселеге келгенде объективті экономикалық себептер бар алайда әкімшілік кедергілердің барын жоққа шығармаймыз деді біздің президент қасым жомарт тоқаев мұндай тәжірибе ешкімнің жаңбасына келмейтінін және интеграцияға қайшы келетінін ашық айтты сондай ақ комиссия ұлттық заңнамаларға мониторинг жүргізу құралдарын күшейтіп ақпараттандырудың тиімді механизмін әзірлеп одақ ішінде қолданыстағы құқықты дұрыс түсіндіруі тиіс вводятся различные экспертизы әртүрлі сараптамалар аймақтық деңгейдегі қосымша талаптар жасырын нұсқаулар беру мәселесі бар мұндай ешектеулердің енгізілуінің бұқаралық ақпарат құралдары көздерінде жариялануы жағдайды тіптен ұшықтыруда. осылайша интеграцияға жеткілікті дәрежеде сенім білдірілмей келеді бұған қоса мемлекет басшысы жаңа өсіп келе жатқан нарықтармен сауда экономикалық байланыстарды дамытудың және осы бағыттағы келіссөздердің жоғарғы қарқынын сақтаудың маңыздылығын айтты перспективалы үрдіс ретінде қасым жомарт тоқаев одақтың шанхай ынтымақтастық ұйымы Асиян секілді ірі халықаралық ұйымдармен байланыс құруын атады алдағы уақытта еуразиялық бестіктің құрамы да өзгеруі мүмкін мәселен өзбекстан еуразиялық экономикалық одаққа кіру мәселесін қарастыруда ресей федерация кеңесінің төрайымы валентина матвенконың пікірінше бұл процесс біраз уақытты алуы мүмкін себебі алдымен ресми ташкент одақ елдерімен және еуразиялық комиссиямен келісім жасауы тиіс сондай ақ иран да одақтың толыққанды мүшесі болуға ниетті бұл жайында ислам республикасының энергетика министрі риза ардеканян мәлімдеді айтуынша өткен жылы мамырда еркін сауда аймағына қатысты уақытша жасалған келісім осы айдың аяғында күшіне енбек ал батыс елдер мен иранның қазіргі қарым қатынасын ескерсек тегеранның өтінішін қабылдау қаншалықты тиімді болмақ жалпы одақ құрамының өзгеруі тауар айналымына серпін бере ме бұл сауалдарды біз саясаттанушыға қойған едік жауабын тыңдап көрейік иран бүгінде үлкен бір геосаяси геоэкономикалық қысымға ұшырап отыр және бұл жағдайда еуразиялық экономикалық одақ үшін иранның мүшелік етуі ә, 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 Екінші, өзбекстан туралы айтатын болсақ өзбекстан мәселені қарастырып жатыр деген мәлімдеме жасалған болатын бірақ ол мәлімдеме қандай бір кепілдік бермейді өзбекстанның мүшелік болуына себебі еуразиялық экономикалық одаққа мүшелік туралы сұрақты тәжікстанда қарастырып жатыр және оның мәселені қарастырып жатқанына соңғы бір үш төрт жыл уақыт өтіп кетті бұған қоса одақ алдағы уақытта үндістан және израильмен еркін сауда аймағын құру туралы келісімге қол қоюды жоспарлап отыр қазіргі таңда мұндай мәміле вьетнам және сингапур елдерімен де жасалды сонымен қатар еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің президенттері ортақ қаржы нарығын қалыптастыру тұжырымдамасын бекітті бұл туралы беларусь басшысы александр лукашенко мәлімдеді оның айтуынша одақтың ортақ қаржы нарығын ұйымдастыру мен ұштастырылуы тиіс жания ануар еревандағы жиынның басты жаңалықтары міне осындай иә айбек мұнадай қортындыдан кейін саммит сәтті өтті деуге болатын шығар айбек ақпаратыңа рахмет